Армысыздар, Елбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Хамет қызы, алда көретіндеріңіз. Екібастұзда 40-тан астам көп қабатты үй жылусыз отыр. Қалада жылыну пункттер ашылды. Еріктілер электр жылытқыштар таратуда. Бұрынғы жасақ башысын өкілеттігін асыра пайдаланған үшін 6 жылға қамады. Айыпталушы кінәсін мойындамады. Товар был каким-то образом куплен, как-то каким-то образом был передан в учреждение. Жана мерзімдер Усолкадағы жанартылған жағалауды 90 айының ортасында таныстырады. Күзгі махаббат Аймауытов актерлері комедияны назарға ұсынды. Екібастұздағы жылу желілеріндегі 14 ақау жойылды. Естеріңізге салса, қарашаның 27-сі түнде Кеншілер қаласының бірқатар көп қабатты үйлер мен әлеуметтік нысандары жылусыз қалған еді. Жедел штабтың отырысына біздің тілші де қатысты. Қарашаның 28-і кешке жарияланған ақпарат бойынша жылу құбырындағы судың атқылауын жою жұмыстары тағы екі магистральда жалғасуда. Мамандар 17 көпқабатты үй мен 4 әлеуметтік нысанға жылу беруді қалпына келтіруде. Бұл жұмыстарға 143 адам мен 30 техника жұмылдырылды. Станциядағы температура 75 градусқа дейін көтерілді. Апат номер 22-ші орталық жылу пунктінде орналасқан. Барлық күштер осында шоғырланды. Біз асфальт қабатын алып тастап, құбырдың өзіне жеттік. Құбырды ауыстырған соң жылу желісіне қосыла бастаймыз. Ал қарашаның 29-ы күні түскі уақытта жедел штаб берген ақпарат бойынша жылусыз қалған үйлердің саны артты. 42 көпқабатты және 90 жеке сектор жылусыз. Қазіргі кездегі басты міндет үйлерді жылумен жабдықтауды қалпына келтіру. Сегодня на утро 29 числа. Бүгін қарашаның 29-ы таңертең келіп түскен ақпарат бойынша бізде жылуға қосылмаған 17 көпқабаттыға тағы 25 көпқабатты қосылды. Бригадалар жасақталған, олар қазір жылу тораптарын жылытумен айналысуда. Кеше біз Қонаев көшесінде апаттарды жою кезінде 90 жер үйде жылу беру бұзылған анықталды. Олардың 29-ы бойынша жұмыс жалғасуда. Екібастұзда енгізілген төтенше жағдайға байланысты қалада 8 жылыту пункті жұмыс істейді. Облыс орталығының және елдің басқа да қала азаматтары Кеншілер қаласына электр жылытқыштары мен жылы киімдер жіберуде. Айтмұхамбет Айғожа, Серік Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Нөмір 45-ші шабақтының бұрынғы жасақ басшысын 6 жылға темір торға қамады. Оған сотталушылардың біріне смарт сағат пен телефон сатып алып өткізген деген айып тақты. Руслан Уалиев кінәсін мойындамай отыр. Айтуынша, оған жала жабылған. Бүгін сотта белгілі болғандай сотталушы өзінің шешесі арқылы нөмір 45-ші түзету мекемесі жасақ басшысының есепшотына ақша аударған. Ол телефон сатып алуға арналған. Нәтижесінде Руслан Уалиев абақтыға сол қаражатқа сатып алынған тауарды өткізу керек болды. Бұл ақша маған есепшотқа келді. Мен оны пайдаланбадым. Себебі менің банк картам өткен жылдан бұғаттаулы. Ал тауар сатып алынып мекемеге кіргізілген. Руслан Уалиевтің айтуынша, оны кінәсін мойындауға мәжбірлеген, кейін қорғаушылар да соған көндірді дейді. Өзіне солай тұзақ құрғанына сенімді. Тек сотқа жеткенде ол кінәсін мойындамай қойған. Алайда сот мұны қорғану деп тапқан. Сот айыптау жоғы Уалиев жасады деп отырған қылмыстық бұзушылықты дәлелдейтін айғақ жеткілікті деп тапты. Бұл куәгерлерін жауабымен іс материалдарын зерттеумен және зерттелген бейнефайлдармен анықталды. Сот үкімімен Уалиевті 6 жылға бас бостандығынан және өмір бойына мемлекеттік қызметте істеу құқығынан айырды. Бірден сот залында қамауға алды. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Бибінұр Хамет қызы, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Үскірік аязда автомобильдердің оталуы қиындайды. Павлодарлықтар әлеуметтік желілерде осындай шағымдарын жазуда. Ал пікірлерін Ербис телекомпаниясының кезекті сауалнамасы арқылы білдіруде. Өңіріміздегі маңызды әрі қызықты жаңалықтарды irbis.tv.kz сайтынан қарай аласыздар. Әлеуметтік желі жаңалықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Минус 30-да көлігіңіз оталады ма? Адамдар осындай пікірлерін қалдыруда. Байқауымызша бұл тақырып жүргізушілерге ұнамайтын тәрізді. Менде КамАЗ бар, оны өшірмеппін. Аккумуляторың жаңа болса, мәселе жоқ. Оталдырмай жүре берген тыныш қой.
Шарбақтауданда көліктің мас күйінде тізгіндеген жүргізуші ұсталды. Полицейлердің күдігі медициналық куәландыру қорытындысымен расталды. 33 жастағы ер адам ішімдік ішкен. Ербестің инстаграмдағы басты жаңалықтар аккаунтының мәліметінше жүргізуші сот шешімімен 20 тәулік мерзімге әкімшілік қамауға алыныпты. Ал 25 жұмысы қызу жүруде, құрметті павлодарлықтардың әр сұранымдарын жерде қалдырмауға тырысамыз. Журналистердің кәсіби жұмысы өз жұмысын беруде. Міне, кезекті тұрғындар алғыстарын білдірді. Огромное человеческое спасибо. 25 әр қашан бізбен. Әлеуметтік желі жаналықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Көркемдік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені үйдегідей жайлы жағдай болу үшін тауарларды ұсынады. Сіздерді араластырғыштардың душтағандары мен ас үй шынғылшалары мен басқа да үлгілердің тамаша таңдауы күтеді. Кәріз жүйесі, су құбыры және жылытуға арналған нұсқалар қатары. Сапа мен әртүрлі қалтаға арналған үлкен таңдау. Барлықтарыңызды Абай көшесі 110 мекенжайы бойынша күтеді. Аквамир, бізді таңдағаныңызға рахмет. Нет. Павлодарда жер телімдері заңсыз бау-бақша өсіруге беріліп, кейін ол учаскеде жеке тұрғын үй құрылысы жүзеге асырылып отырған. Облыс аудандары мен өзге қалаларында көрініс тауып жатқан айла тәсілдер схемасын жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы мамандар әшкерелген еді. Мониторинг қорытындылары аймақтық қоғамдық кеңесте талқыланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті биыл 5 сыртқы талдау және 15 мониторинг жүргізілгенін атап өтті. Бұл ретте ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді бөлу саласында өрескел бұзушылықтарды анықтаған. Существует нехватка пастбищных угодий. Ауылдарда жайылымдық жерлер тапшылығы бар. Соған қарамастан жер заңнамасына қайшы болса да, учаскелері табысталып жатыр екен. Біріншіден елді мекен тұрғындарына емес, қаланың азаматтарына, екіншіден шаруашылық емес, басқа мақсаттарға берілуде. Жер учаскелері шаруашылыққа деп бөлініп, кейін ол жерде үй құрылысы басталып отырған. Бұндай қолық қаул мен аудандарда ғана емес, Павлодарда да кеңінен қолданылуда. Учаскені жеке қажеттіліктеріне жарату үшін үлкен кезекті айналып өту амалы бар екен. Мысалы, Павлодар әкімдігімен 2021 жылдың сәуір айында қала азаматшасына генерал Бәкіров, яғни бұрынғы 2-ші Советов көшесінде жер телімін бақша егу мақсатында берген еді. Бір жарым айдан кейін ол жердегі мақсатты тағайындамасы жеке құрылыс қажеттіліктеріне деп өзгертілді. Дәл қазір ол учаскеде 2 қабатты жатақхана салынуда. Дәл солай, Павлодар аумағында бақша егуге деп 8 жер учаскесі бөлінді. Оның 5-еуі жеке тұрғын үй құрылысына, 3-еуі коммерциялық мақсатқа өзгертілген. Сонымен қатар мамандар бизнеске мемлекеттік гранттар ұсыну саласында да мониторинг жүргізген. Анықталғандай 5 жоба жаңашылдық критерийлеріне мүлдем сәйкес келмесе де, авторларына 17,5 миллион теңге берілген екен. Бұдан бөлек грант алушылардың қаражат игеру және бизнес жобаларды іске асыру шарттарын орындамауының 7 фактісі анықталды. Жалпы сомасы 25,1 миллион теңге. Тархан Бекешев, Максим Носков, 25 телекомпаниясы. Қаладағы коммуналдық жағдайлар тілшілеріміздің жіті назарында, көрермендер де өздерінің шағымдарын жолдау үстінде. Ол туралы шағын жарнамадан кейін арнайы айдарымызды айтамыз. Ұсынады ГАЗ, ЛАДА, ДЭУ, УАЗ, ШЕВРОЛЕ, ВАЗ, ТОЙОТА, ЛЕКСУС, ШКОДА, ХЮНДАЙ, КИЯ, АУДИ, ВОЛЬКСВАГЕН, МЕРСЕДЕС, НИССАН, МАЗДА және тағы басқалары. Сонымен қатар сіздің автокөлігіңіз үшін қосалқы бөлшектерді сату мен таңдау, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін жөндеу, қозғалтқышты жөндеу, отын және салқындату жүйелерін жөндеу, жылытқыш радиаторларын тазарту, іштен жанатын қозғалтқыштардың агрегаттары мен трансмиссиясын ауыстыру, доңғалақтар геометриясын реттеу, құлау үйсу бұрышын жасау, доңғалақтарды ауыстыру, шиномонтаждау, моторлы май сұйықтықтар мен сүзгілерді ауыстыру, жеңіл жүкті автобустар мен джиптерді жөндеу, ұйымдар серіктестікке шақырылады. Есеп айырысудың кез келген түрі қарастырылған. Форсаж автосервисі күн сайын сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін жұмыс жасайды. Мекенжайымыз кіші айналма жолы 4-1. Телефон 8771 425 7002.
Назар аударыңыз, тамаша жаналық тек қана қараша айында керемет сантех, сантехника жабдықтарының дүкенінде алтын көз науқаны басталады. Бұл уақытта павлодарлықтар әлемдік брендлерден ен заманауи сантехника жабдықтарын 30% жеңілдікпен сатып алады. Осы науқанда келесі сантехника жабдықтары мен керек жарақтар кіреді. Ванналар, унитаздар, араластырғыштар, душ қоршаулары мен жүйелер, ванна бөлмесіне арналған жиһаз, айналар, орамал кептіргіштер және басқа да тауарлар түрлері. 30% жеңілдікпен сантехника жабдықтарын сатып алуға керемет сантех дүкеніне асығыңыздар. Целковский көшесі 24. Доңғалақ ауыстыратын уақыт келді. Экспресс автосервисі маусымдық доңғалақ ауыстыру қызметтерін ұсынады. Дөңгелектерді алу және орнату, ауыстыру, доңғалақтарды теңгеру, құлақты үйсу бұрышын жасау, техникалық қызмет көрсету, компьютерлік диагностика. Заманауи жабдықтарды қолдана отырып, автоэлектрші қызметі ұсынылады. Қолжетімді бағалар, жылдамдық пен кәсіпқойлық. Осының барлығы экспресс автосервисінде. Орталық өнеркәсіптік аймақ 2, Hyundai орталығының жанында. Телефон 8707-125-7002. Сенің киім стилің, сенің өмір сүру стилің, әрі ол әртүрлі болуы мүмкін. Ең маңыздысы, өзіңді өзің дұрыс көрсете білу. Ламберди, әр маусымға келетін ер адамдарға арналған киім. Классикадан бастап фристайлға дейін, дағдарысқа қарсы бағалар және тұрақты клиенттерге арналған дисконттық жүйе. Сәнді болам десең, Ламберди. Ниет санатындағы жастар үлесі 5,13%, немесе 3094 адамды құрайды. Ал оларда еңбекпен қамту мәселесін қалалық әкімдікте көтерген болатын. Мұнда мемлекеттік орган өкілдерінен бөлек ірі кәсіпорындарда қатысты. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Нет жастары қарапайым тілмен айтсақ, білім мен еңбекке құштарлығы немесе мүмкіндігі жоқ тұлғалар. Ал оларды жұмыспен қамтамасыз етіп, тіпті білім беруге дайын кәсіпорын ұйымдары бар. Олар білімі мен тәжірибесі жоқтарға арнайы бағдарламада қарастырған. У нас есть свой учебный центр. Біздің оқу орталығымыз бар. Мұнда бізде сұранысқа ие мамандық иелерін дайындап, білім беруге мүмкіндік бар. Яғни жұмыс істеймін деген жұмысқа мұқтаж адамның барлығын қамтылай аламыз. Келсін, оқытамыз. Тәлімгерлеріміз бар, өз бағдарламамыз бар. Барлығын үйретеміз. Жиналғандардың пікірінше облыстың жас тұрғындары жұмыспен қамту орталықтарына баруға ниет білдіре бермейді. Сондықтан бұл санаттағы жастарды ақылы тәжірибелер мен түрлі курстар арқылы еңбекке тарту мәселенің шешімі бола алады. Айгерім Талғат, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Төрт түлік мал етінің бағасы шарықтап тұрғанда тауық етінің қол жетімділігі де екі талай. Сарапшылардың зерттеу бойынша құс еті бір жылда 28%-ке қымбаттады. Дархан Бекішев бизнес жаңалықтарында осы мәселеге тоқталып өтпек. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, әріптес. Кеш жарық. Елдегі дүкендер мен базар сөрелерінде тауық етінің бір келісі 1400 теңге, тауықтың сан еті 1200 теңге шамасында белгіленді. Бұл туралы Energy.com.kz сайтында мәлім етті. Өзге өңірлермен салыстырғанда тауық етінің бағасы Абай облысында айтарлықтай өскен 52,3%-ді құрап отыр. Тауықтың сан еті бағасының қымбаттауы бойынша Павлодар көшбасшылар қатарында, өсім 43,9%-ді құрады. Өзге жаңалықтарға көшсек, Тарбовай көшесі 2/4 мекен жайы бойынша 450, 650 және 850 шаршы метр қоймаларды жалға алуға болады. Ғимаратта барлық коммуникациялар, орталық жылыту, электр және су өткізіліп отыр. Бір шаршы метрдің бағасы 1400 теңге. 8701-027-84-89, 8701-032-99-58 телефондарына хабарласыңыздар. 17 қарашадан бастап жаңа Цум сауда орталығында ересектер мен балаларға арналған робопарк роботтар көрмесі ашылған еді. Осы орайда орынды сұрақ туындайды. Интерактивті көрме мен кәдімгі мұражайдың айырмашылығы қандай? Бұл жерде роботтарды қолмен ұстап, ойын ойнап, фотосурет жасап, селфи, тіпті бірге билеуге де болады. Билет мерзімі бүкіл күнге қарастырылған, әлемнің жан-жағынан әкелінген 50 робот пен заманауи технологиялармен танысу, сонымен қатар 5 шоу тамашалайсыздар. Робот театрынан бастап, Tesla шоу, VR әлемдегі ойын және тағы да басқа шаралар келушілерді таңғалдырмақ. Сонымен қатар 5 шеберлік сабақтары барысында балалар мен ересектер 3D ғалам мен кеңестікте сурет салуды үйренеді, тіпті слаймдар жасайды. Ал ең кішкентай қонақтар өз қолдарымен сабын немесе көпіршікті ваннаға арналған балаларға арналған бомбалар жасайды. Робопарк 25 желтоқсанға дейін жұмыс істейді.
Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Мед Алтая дүкенінде нағыз тосын сый. Қол жетінді бағалар бұл ретте пайдалы және дәмді бал келісі үшін 1500 теңге. Ассортиментте балдың тек таңдаулы сорттар іріктелген. Элиталық өнімдерді Естай көшесі 81 мекен жай бойынша Квазар сауда үйіндегі Мед Алтая дүкен сөресінен алуға болады. 12 месяцев құрылыс дүкенінде түс қағаздарға деген жеңілдіктер 50%-ға дейін жетеді. Сонымен қатар тауарды 90 мың теңгеден астам сомаға ала отырып, сіз 1 миллион теңге және 12 ірі сыйлық ұтыс ойнатылымына қатыса аласыздар. Барлық тауарларды 0012 жүйесі арқылы бөліп сатып алу қарастырылған. Бұл ретте жеңілдіктер сақталады. Павлодар облысы бойынша жеткізу қызметі қол жетімді. Құрметті ханымдар, егер сіздер қыс мезгіліне сыртқа киім сатып алып үлгермесеңіздер, дисконт орталығы бөліміне асығыңыздар. Бұл жерде күзен пальтосын 50%-лық жеңілдік бар. Сонда қысқы күртешелердің жаңа үлгілері де келді. 0012 жүйесі де сақталады. Дисконт орталығы Квазар саудайы 204 бутегінде орналасқан. Ал керемет сантех, сантехника дүкенінде алтын көз науқаны жалғасуда, сондықтан әлем брендтерінің танымал сантехника өнімдерін 30% жеңілдікпен сатып алуға асығыңыздар. Ассортиментте ванна, унитаз, себезгілер, жуыны бөлме жиһаздары, айналар мен орамал кептіргіштер және өзге тауарлар бар. Керемет сантех мекенжайы Циолковский көшесі 24. Сонда валюта бағамына көз жүгіртсек, павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 469, евро 486 теңгеден, ал рубль 7 теңге 45 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы сөз кезегі өзіңізде әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Усолк ауданындағы жағажайды абаттандыру жұмыстары 90 айының ортасына дейін жалғасады. Бұл туралы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде хабарлады. Естеріңізге салсақ, аталмыш аудандағы демалыс орнын қазанның соңына дейін тапсыруға уәде берген болатын. Усолка жағажайын абаттандыру шілдеде басталды. Алайда негізгі жұмыстар тек тамызда қолға алынды. Жоғары кернеулі бағаналарға байланысты мердігер кейбір рұқсаттама қағаздарын алу мүмкін болмады. Аймақ басшысы қаланы аралау барысында Усолканы орталық жағажаймен қосу үшін жобаға қосымша идеялар қажет екенін жеткізді. На сегодняшний день работа выполнена. Бүгінде жұмыстар 95%-ға аяқталды. Тек орындықтар орнату, бейне бақылау камераларын, сондай-ақ шахмат үстелдерін орнату қалды. Аталмыш жұмыстарды 10-15 желтоқсанға дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Коммуналшылар уақытында кеспе тас орнатып, ағаш отырғызу, спорт алаңдары және жағажайға шығу жолын салып үлгерді. Қазір мердігер мәрмәр орындықтар мен 4 шахмат үстелінің келуін күтуде. Усолка жағалауын абаттандыру жұмыстарына қалалық бюджеттен 350 миллион теңге бөлінді. Айтмұхамбет Айғожа, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Конституциялан аялдамасындағы жылы павильонға қатысты шағымдар келіп түсуде. Павлодарлықтар оның терезелері қатып қалғанын айтуда. Ал іші қоқысқа толы. Адамдар мәселенің шешілгенін және орнының абаттандырылғанын қалайтындарын жеткізуде. Мобильді қосымшада бұдан бөлек қандай бейнелер келіп түскенін бірге тамашалайық. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Установка почты конституции тёплая. По углам везде минус. Окна замерзшие, невозможно увидеть, какой приедет автобус. Везде лежит мусор. Полона нет. Отопления тоже нет. На Усолке вообще тепла не хватает. Вторые сутки вообще тепла нету. Отключено. Как нам быть? Мерзнем. Примите, пожалуйста, меры. Майры 43, первый подъезд. Академика Чуйкина 150/2. Вот так мы живем в новом доме. Такие сосульки. Окна вот так все плачут. Льется вода с окон. А на улице мороз страшно дует. А вот с такими окнами мы живем. Вот такой дубак у нас происходит. Просто дубак и лед. Вот как с этим бороться? Ал бұл бейне Екібастұз қаласынан. Вот заливает улицу Абая 98. Все течет под отопление. Открытое где? Все вода течет. Помогите.
ТЭЦ не успевает, ТЭЦовские сотрудники не успевают все это делать. Помогите им, наймите бригад, выделите с организации бригады, чтобы ездили и помогали им. Что это такое? Как быть? Вон как сильно бурлит вода. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Екінші Павлодар ауданының тұрғындары жылу кемдігіне шағымдануда. Адамдардың айтуынша пәтерлердегі ауа температурасы 15 градустан аспайды. Мәселе бірнеше жыл шешілмей келеді екен. Толығырақ дәстүрлі айдарымызда. Минин 42 мекен жайының тұрғындары салқын батареяларға шағымдануда. Адамдардың айтуынша жыл сайын қыс мезгілін аса алаңдаушылықпен қарсы алады. Жазда үйдің маусымға дайындық көрсеткіші жоғары болды. Ал осындай аязды күндері үнемі пәтер бөлмелеріндегі температура 15 градустан аспайды. Адамдар біздің дәстүрлі айдарымыз арқылы шенеуніктерден көмек сұрайды. Тепловые спихивают на КСК, КСК спихивают. Биыл жылыту маусымы әлсіз өтуде 85-ші жылы қолданысқа берілген. Жыл сайын жылу мәселесіне тап боламыз. Қыста бөлме температурасы 13-14 градустан аспайды. Барлық инстанцияларға хабарластық. Олар өзара бір-біріне сілтейді. Пәтер салқын болғанына неге біз қаражат төлеуіміз керек? Ал жоспарлы жөнде жұмыстарына келетін болсақ, жарық құралдарының ағымдағы жөнде жұмыстарына байланысты. Архангельская, Заслонов, Сахалинская көшесінде орналасқан үйлер мен бизнес нысандарына жарық беру тоқтатылады. Аталмыш аудандағы жөнде жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Жарық құралдарының ағымдағы ауыстыру жұмыстарына байланысты Достық шағын ауданы 14-ші годовщина ДЭУ ауданда орналасқан көпқабатты және жер үйлерге жарық беру тоқтатылады. Аталмыш аудандағы жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан түскі 13:00-ге дейін жалғасады. Отыз төртінші маусымдағы алғашқы премьера Надежда Птушкинаның «Күзгі махаббат» сатиралық комедиясы көрермен назарына ұсынылды. Оқиға желісі қазіргі қоғамдағы өзекті мәселелердің бірін қамтыды. Бұдан бөлек театрдың басты жаңалығы премьералар апталығына талдау жасауға Алматы-Астана қалаларынан сыншылар арнайы шақыртылды. Альфия Омарова тақырыпты жалғастырады. «Күзгі махаббат» өзекті де өткір туындылардың бірі болып табылады. Павлодарда бұл сатиралық комедия алғаш рет сахналанды. Қоюшы режиссері Ержан Қауланов. Сюжеті қарапайым. Екі әйел бір пәтерде тұрады. Анасы сырқат, ал қызы тұрмысқа шықпаған. Өмірлері бір сарында өтіп жатады. Кейін жаңа жыл қарсаңында Татьяна есімді әйелдің үйіне үйленбеген Игорь есімді ер азамат кездесу қателесіп келеді. Қойылым осы сәттен бастап өрбіп, қызы анасына ойдан оқиға шығара бастайды. Басты рөлдің бірі Игорь есімді азаматты театр актері Бек Тоқатов сомдады. Ол осы қойылым арқылы қазіргі қоғамдағы өзекті болып табылатын мәселені көрерменге әзіл қалжыңмен жеткізуге тырысқандарын атап өтті. Оған театр ұжымы бір айдан артық уақыт тыңғылықты дайындық жүргізген. Жасы 50-ге тартқан, 50-ден асқан, 60 пен 50-дің ортасындағы жігіт, үйленбеген өмір бақи бойдақ болып жүрген жігіт. Сол жігіттің тағдыры туралы, содан кейін ол жігіт аяқ астынан өзі бір қызға барып жүріп, басқа бір қызға ғашық болады. Қазіргі жағдайда білесіздер, тұрмысқа шықпаған қыздар көп, сол бір қызды ұнатып,
тіпті өзі танымаса да сол қыздың жағдайына еніп, сол қыздың шешесіне, тағдырына. Көптен күткен премьераға Алматы, Астана қалаларынан арнайы келген қонақтар сыншылық талдау жасап, шеберлік сағаттарын өткізді. Айту керек, театр тарихында алғаш рет премьералар апталығы өтуде. Бүгін «Мен жоқ жердегі менің өмірім» эксперименттік драмасы қойылды. Ал 30 қарашада Володиннің «Кездесу мен қоштасу» психологиялық драмасын театр ұжымы назарларыңызға ұсынады. Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен таныстыру үшін Айтмұхамбет Секелі білгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратпен бөлісесін? Я, сәлеметсіз бе? Ұлттық құрама және ордабасы жартылай қорғаушысы Әлхан Астанов Қазақстанның үздік ойыншысы атанды. Бұл тізімде біздің ақсулық Еркебұлан Тұңғышбаев та бар. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Текили эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любите же пузалты хрыб номер не хабарласыңызды. Делитесь своим настроением. Алло, сыскакеле эфир десис. Саламет, привет. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Өскеменде үстел теннисінен елдің жасөспірімдер чемпионаты мәресіне жетті. Дүбірлі додаға 155 спортшы қатысты. Павлодарлықтар бірнеше топта жүлделі орынға ие болды. Арулар арасында Ангелина Романовская медальдердің толық жиынтығын еншіледі. Ол жұпты разрядта чемпион, аралас дуэтте күміс, ал жекесінде қоланы місе тұтты. Ерлерден Қадырәли Қабдулвахитов көзге түсті. Теннисші жұпты разрядта екінші орынға жайғасты. Бұл уақытта Павлодарда 10 жасары хоккейшілер арасындағы Қазақстан чемпионаты өтуде. Жарыста Алматы қаласының намысын бірден 4 команда қорғауда. Әрбір ойын тартысты деңгейде өтіп жатыр. Орталық ойында Стрижи командасына қарсы Динамо шықты. Қосыжым оңтүстік Астананың намысын қорғауда. Бапкерлер штабында Қазақстандық лиганың бұрынғы хоккейшілері Никита Кабзалов 10 жыл бойы кәсіби деңгейде өнер көрсеткен. Надо начинать с детского хоккея. Балалар хоккейінен бастау керек, ол тегін болуға жет, себебі ата-аналардың қаржысы жұмсалмау керек, сонда ғана бәсекелестік болады. Бұл жолы Стрижи ұжымы 6-1 есебімен жеңісті тойлады. Динамо үшін бұл сәтсіздік ауыр өтті. Өрендер көз жасымен айдынан кетті. Для начала, я когда родился, мои родители подумали, куда меня отдать. Но вот больше всего мне подошел хоккей. А как они это поняли, что тебе хоккей подходит? Ну, не знаю, это уже они решили. Қарағандылық юность клубы да жарыс шоуын жақсы өткізуде. Сондай-ақ Ақсудың молниясы медальдер үшін күресуде. Ертіс баскетболшылары Қазақстан чемпионатының плей-офф кезеңіне дайындалуда. Екінші турда біздің команда сәтсіздікке ұшыраған болатын. Бұған қарамастан әлі де жүлделі орындарға таласуға болады. Щучинск қаласындағы арулар арасында ел чемпионатында 10 команда жүлделі орындар үшін таласуда. Екінші айналымда павлодарлықтар мықты қарсыласпен ойнады. Олардың ішінде лига дебютанттары Тамирис те бар. Ертіс үшін маңызды ойын болды. Қазір алматылықтар мен біздің баскетболшыларымыздың бұрынғы жаттықтырушысы жұмыс істеуде. Алғашқы минуттардан қызу талас орын алды. Үшінші кезеңде қарсыластар 45-47 есебімен алға шықты. Соңғы таймда алматылықтар жеңісті жұлып алды. Не справились біздің бұрынғы бойынша қазір қарсыластың сапында өнер көрсетуде. Ол қорғаушыларымызды талай мазалады. Біздің команданың жасақталу көрсеткіші жоғары емес, жоғары деңгейлі ойыншыларға жет. Валерия Капитонова ең нәтижелі ойыншы атанды. Ол 28 ұпай жинады. Астана командасына қарсы да тартысты матч өтті. Тәжірибелі ұжым біздің жастарға шеберлік сабағын көрсетті деп айтуға болады. Бұған қарамастан Ертіс үздік бестіктің сапында келеді. Әлі де медаль үшін күресу мүмкіндігі сақталып отыр. Шарбақты ауылында аязды күндер көңілді өтуде. Балалар спортпен шұғылданып волейбол жарысын ұйымдастырды. Жергілікті балалар спорт мектебінде 10 команда сайысты. Тартысты матчтардың қорытындысы бойынша алаң иелері алтын медальге қол жеткізді. Қалған жүлдегерлерге бағалы сыйлықтар табысталды.
Бұл уақытта қаламызда мектеп оқушылары арасындағы спартакиада жалғасып жатыр. Баскетболшылар арасында бәсекелестік үлкен, себебі мыңға жуық спортшы бақ сынасуда. Баскетбол турнирі осымен бірнеше апта бойы жалғасуда, тартыс қоса түсуде, себебі келесі раундқа өткен командалар жетерлік. Ендігі кезекте тек дайындығын көрсетіп табандылық таныту керек. Біз жеңісті қолдан бермейміз, қарсыластарымыз дегенмен де жақсы ойнап тұр, бірақ біз өте осы жасқа өте қатты дайындалдық. Және бірінші орынды аламыз деген мақсатымыз өте белсенді. Әр жаттықтырушының еңбегі көрініп тұр деген. Бұл жарыста біз былай алатын болсақ, біз бір айдың ішінде, бір жарым айдың ішінде күнде-күнде 100-ден аса бала қамтимыз. Сонда 40 команда осы шоуына 35 команда қатысып отыр. Баскетболшылар жас болса да бәсекелестік жоғары, ал ойындары кәсіби спортшылардан кем түспейді. Дода төресінің айтуынша, соңғы уақытта бұл спорт түріне деген жас буын қызығушылығы артып келеді. Ал баскетбол секцияларына келетін оқушылар саны көбейе түскен. Мысалы, бұл турнирге 16 ұлдар мен 10 қыздар командасы қатысуға ниет білдірді. Қаламызда шахматтан Паладар Open турнирі өз мәресіне жетті. Өңіріміздің үздік зияткерлері жүлелі орындар мен бағалы сыйлықтар үшін күрес жүргізді. Жас аралық шектеуі жоқ. Жарыста топ жарған паладарлықтар жетерлік. Павлодар Open дәстүрлі турнирі биыл республикалық мәртебесінен айырылғанымен облыс деңгейінде де бәсеке еш төмендеген емес. Әдеттегідей шахмат додасына қариялар да, жасөспірімдер де қатысты. Бұл жерде шектеу тек шеберлікке қатысты. Үшінші разрядтан төмен деңгейдегі зияткерлерге мүмкіндік берілмейді. Үлкен де бар, аз кіші де бар деген сияқты. Енді міне Рамазан сайлау, жасы үлкен кісі, 70-ден асқан кісі. Енді осылай жыл сайын өзіміз мына ветерандарды көп қатысады, мына өздері уақытына бөліп келіп жарысты көтеріп сонда мәселен келіп отырады. Бір апта бойы зияткерлер жүлделі орындар үшін табанды бәсеке көрсете білді. Нәтижесінде ең мықтылар іріктелді. Қыздар арасында Анкудинова Елена чемпион, Балаханова Гүлнар күміс жүлдегер, ал Людмила Билаш қола жүлдегер атанды. 16 жасқа дейінгі ерлер арасында Владислав Малыгин алтын, Асман Баянтас күміс, Арыстан Досмағанбетов қолаға ие болды. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.